Еліміздің егемендік жылдардағы жетістігі туралы деректер. Біз жаңа Қазақстан материалдар топтамасын жалғастырамыз. Бүгін Қазақстанда теңіз спортының дамуына тоқталамыз. Толығырақ Назерке Абдрахман қызының шолуында. Ақтау Қазақстанның жалғыз халықаралық теңіз сауда порты. Ол арқылы жыл сайын 12 миллион тоннаға жуық жүк тасымалданады. Жалпы Каспий теңізі арқылы өтетін жүк айналымының 30% отандық порттың үлесінде. Әрі оның тауар алып өту мүмкіндігі 16,5 миллион тоннадан асады. Көбіне Ақтау порты арқылы мұнай, астық, металл бұйымдармен жүк жөнелтіледі. Халықаралық теңіз сауда портын жаңғырту мақсатында 1997 жылы бюджеттен 75 миллион доллар бөлінді. Екі жылдың ішінде порт түбегейлі дамып, жүктеу мүмкіндігі жылына 1,155 миллион тоннаға жетті. Қазір өндірісті автоматтандыру ісі қолға алынды. Порттың солтүстік бағытын кеңейту мақсатында үш жүк терминалын салу жұмыстары жүргізілуде. Нысан іске қосылатын болса, жүк өткізу мүмкіндігі 2,5 миллион тоннаға кеңейеді. Ал тұтынушыларға жылдам қызмет көрсету үшін 2012 жылы арнайы орталық құрылды. Нәтижесінде құжатты рәсімде уақыты 6 сағаттан 45 минутқа дейін қысқарды. Ақтау порты Азия мен Еуропаның көптеген елдерінің сумен құрлық теміржолдың тоғысар торабында орналасқан. Бұл порттан кемелер Каспий теңізі арқылы Астраханға, одан Еділ-Дон каналы арқылы Қара теңізімен жерорта теңіздеріне және мұхиттарға шыға алады. Ақтауға келіп түскен жүк теміржол автомобиль жолдары арқылы республикаға, Сібірге, шығыс елдеріне тарайды. Ақтау порты арқылы тасымалданатын мұнайдың 80% отандық мұнай танкерлері арқылы жеткізіледі. Былтыр жүк таситын екі кеме іске қосылды. Елімізде тіркелген кемелердің жалпы саны 300-ге жуық.